Рахмет. Ассалаумағалейкум, қымбатты жерлестер, қымбатты арыстықтар, қымбатты миллион фандар, жақсы жандар, той сүйер ағайын, көңіл күйлеріңіз қалай? Қалайсыздар, жағдайларыңыз жақсы ма? Хай, сарангё. Иә, рахмет келгендеріңізге. Миллион барып аласын, миллион келіп аласын. Қай ата-бабаң миллионның көкпарында миллионға салып еді. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар, құрметті қазақ елі. Сіздердің осы, сіздің ыстық ықыластарыңызбен көтерілген жайымыз бар. Сол сіздердің арқаларыңызда көтерілгеннен кейін халыққа деп бір жақсылап тұр көкпар берейін деген ниетіміз болғандығын, Алланың қалауымен ауа райы да керемет болып тұр, сіздердің көңіл күйлеріңіз де керемет болып тұр. Сондықтан көңіл күйлеріңізді білдіріп, бір қошемет қойыңыздаршы бізге де. Тамаша, рахмет. Ал, ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар, құрметті бауырлар. Мінекей кереметтей сіздердің алдарыңыздан керемет міне үлкен киномызға деп ниет етіп өздеріңіздің керемет бата тілек ниеттеріңізді алайық деп арнайы бата көкпар беріп жатырық. Рахмет, қош келіпсіздер. Бүгінгі Құдай қаласа көкпарымызды аман есен өткізіп, ат сүрінбей, жігіт жығылмай аман есен өткізіп, жақсылап атқарып алайық. Рахмет баршаңызға, бір қол соғып қойыңыздар. Ассалаумағалейкум, барша бауырлар, келген аға інілер, келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Құдай қаласа бүгінгі көкпарымызды аман есен өткізіп алайық. Құдай қаласа 15 ақпанда біздің үлкен киномыз шығады, соны да ұмытып кетпеңіздер. Сіздерді көрген өте қатты қуанышымыз. Аман болыңыздар. Иә, рахмет. Енді жақсы тайды баптасаң ат болар ақиқат, көпшіліктен бата алсаң бақ қонар ақиқат деп осындай Құдай көктен тілегенімізді жерден беріп, өздеріңізге жақсылардың жүзін көріп тұрғанымызға қатты қуаныштымыз. Енді осы батамен өсіп өніп көгеріп келе жатқан балалар болғасын, осы арнайы туған жерімізге, өзімізді қолдайтын елімізге, нағыз ер азамат табанын туған жеріне, арқасын туған еліне тірейді деген, сондықтан өздеріңіздің алдарыңызға бір баталарыңызды алайық деп келген ниет. Сондықтан арнайы бүгін біз үшін құрметтеп келген, біздің шашбауымызды көтеріп келген Қазақстанның беделі 5 атанға жүк болатын өнер жұлдыздары сіздердің алдарыңызда өнер көрсетеді. Одан кейін той тамашалаймыз, көкпар тамашалаймыз, ынтымақ бірлігіміз жарасып, әдемі той тарқасын дейміз бүгін. Енді баршаларыңызға ұшан теңіз алғыс білдіріп, осындай айқай 25 жаста осындай дүркіретіп той беріп жатқан миллион командасының жігіттерінің атынан айқай 25 деп бір ән салып қояйық. Сіздердің құрметтеріңіз, сіздердің қошеметтеріңізбен әрине. Той құтты болсын.